Абарын жалғастырамыз. Ақтауда аммиак селитрасын өндіретін қазазот кәсіпорны қоршаған ортаны ластаған үшін 139 миллион тенге айыппұл төледі. Экологтар кейбір қондырғылардан ауаны ластаушы заттардың шамадан тыс көп шыққанын 2 жыл бұрын анықтаған. Алайда компания басшылығы тексеру қорытындысымен келіспей сотқа жүгінген. Сот шешімі шығып, кәсіпорын тиісті айыппұлды енді ғана төледі. 139 миллион теңгеге талап арыз қойылған. Соған енді келіспей, сотқа жүгініп олар, соның нәтижесі осы маусымда департаменттің талап арызы қанағаттандырылып, мемлекеттік пайдасына толықтай өндірілді.